3-ші декабр халықаралық майқұлар күні елімізде үлкен көтеріңкі рухта өткеріліп отырды. Мен ойлаймын, осы үләж әрбір майқұлы болған шақстың жүрегіне жетіп барып отырды. Себебі олардың спорттағы, мәдениет тарауындағы, бәндігіндегі әме мәселеде осы үкіметіміз басшылары, сондай-ақ мемлекеттік емес, коммерциялық емес шөлкемлер біріккен социалдық шеріктікте сондай үлкен үләжларды олар үшін шөлкемлестіріп отырмыз. Міне, майбола болған шақсылар үшін бүгін күнде түрлі спорт ләжларын өткеріп келмектеміз. Бізлер Өзбекстан арнаулы олимпиадасы спорт жәмиетлік бірлеспесі Қарлпақстан Республикасы бөлімі 2005 жылдан бері осы майбола болған балаларымыз үшін түрлі спорт бағдарларында сондай-ақ мінекей бүгін мәдени ләжлар өткеріп атырмыз. Бұл ләжларымыз түрлі ұранлар астында алып барылмақта. Спорт әмме үшін, әр біріміз үшін, сондай-ақ әр бір балаға мехір іті бар. Мехір құяшынан бақыт тапқан инсанман, жаңа Өзбекстанда һәр бір бала іті барда ұранлары астында алып барылмақта. Бұл не демек? Біздің келешек жасларымыз бақытлы жасау үшін, сол ешкімнен өзін шетте санамау үшін осы ұлажылар шөлкілместіріп атырды. Осы концертте белсене қатынасып отырған майқұлығы болған балаларымыз үшін жоғары кеңес тарапынан, Қарлпақстан Республикасы министрлер кеңесі тарапынан, сондай-ақ социалдық Қарлпақстан Республикасы социалдық агенттігі бүгінде ашылды. Міне осы министрліктер тарапынан өз сауалдарымен келіп отырды. Балаларымыз қосымша сауалдар алып, оларда еліде рухлары көтеріліп отырды. Мен ойлаймын, осы ләжлар еліде елімізде кең көлемде алып барылады, һәм майқұлығы болған балаларымыз бақытлы болады. Елімізде үлкен сарай, Қарақалпақ көркем өнер сарайында міне бүгінгі күнде майқұлығы болған шақсыларымыз үшін концерт ләжі өткерілмекте. Бұны шөлкемлестіруде бірнеше мемлекеттік емес шөлкемлерменен біргелікте мемлекеттік шөлкемлер, Қарақалпақстан Республикасы жоғары кеңесі, Қарақалпақстан Республикасы министрлер кеңесі, сондай-ақ Өзбекстан арнаулы олимпиадасы, Өзбекстан майқұлар ассоциациясы, Өзбекстан гиреңлер жәмиеті, Қарақалпақстанда сол жұмыстан һәм басқа да майып болған инсанларымыз мекемесі, сол бәрше мемлекеттік емес коммерциялық емес шөлкемлер біріккен алда осы концерт ләжін өткеріп атырмыз. Бұнда һәр бір денсаулығында нұқсаны бар инсанларымыз қатынасып атыр. Көзі әзі инсанларымыз, құлақ есту мәселесіндегі баста ақылы әзі инсанларымыз бәрі қатынасып, өзлерін шат құран бір ешкімнен шетте еместігін сезініп атырды. Бұл ләжларды өткергенімізде оларда көптеген өзгерістер болып отырды. Бұнда ата-аналарымыз, волонтер жастарымыз өз үлесін қосып отыр. Іс-білермелеріміз бұлардың әмесіне өз мінеттаршылығын білдіремен. Міне бүгінгі қайыр-сахауат концерт бағдарламамыз мехір құяшынан бақыт тапқан инсанман, һәм һәр бір бала жаңа Өзбекстанда іті барда ата-аналарыменен өткеріліп отырды. Барша қатынасушыларға үміт тілеймін, һәм барша еліміз басшыларына сол үлес қосқан іс-білермелерге мінеттаршылық білдіремін.